Бағдарлама облыстық клиникалық аурухананың қолдауымен шығады. Облыстық клиникалық аурухана. Сіздің саулығыңыз, біздің жетістігіміз. Қымбатты көрермендер, таныс болыңыздар. Бүгін біздің бағдарламамыздың қонағы Түркістан облыстық балалар ауруханасының күйік бөлімшесінің меңгерушісі Қайрат Ақназарұлы. Сәлеметсіз бе, доктор? Біз бүгін бағдарламаның қонағымен жалпы күйік шалған балалар, оларға көрсетілетін алғашқы көмек осы ауруханада қалай емделеді, сол турасында сұрақ қоямыз. Ендеше сұхбатымызды бастасақ, доктор, айтыңызшы, жалпы жыл басынан бері ауруханаға түскен, күйік шалып түскен балалардың саны көп па биыл? Биыл былтырғы қарағанда көптеу. Біз осы үш айдың есебінде көрсек 137 бала түскен. Былтырғы не салыстырмалы түрде былтыр үш айда 127 көбейіп отыр деген сөз. Себебі қазір основном түсіп отырған балалардың бәрі үш жасқа дейінгі балалар. Себебі қазір ата аналар қарамайды, ораза айы болып жатыр, рамазан болып жатыр, қолдар бос емес, ауыз ашар бар, басқа дегендей қарамай жатыр ма деген ой ғой енді менікі. Себебі өткенде райондардан ауысып келіп жатыр санавиациямен. Иә, өткенде жетісайға барып келдік, атакентке барып келдік, 37-41%. Екеуі де біреу сүтке күйген, біреу сорпаға күйген. Ол балаларға қарамаса бала болмайды, оларға түсіңіз. Сондықтан оның бәрін қарау керек. Былтырғы қарағанда көбейіп жатқаны рас. Яғни дабыл қағатындай жағдай, бағанағы күйік шалған балалардың басым бөлігі олар ата аналарының қарауынсыз қалған балалар. Түсінікті. Енді күйік шалған жағдайлар қандай? Отқа, суға, қайнаған су қалай түсіп жатқан? Қазір түсіп жатқандар қайнаған сулар, сорпа үй жағдайында, арасында от жағдайы болып қалады. Енді қысқа ауа суы болғанда от жағдайы онша көп бола бермес, но негізі өткенде біз алып келгенбіз Мырзакенттен пламенмен. Енді ойын баласы жаңағы шашы істеп отырған кезде жанына барып қалады, соның не болған нәрсе оның бәрі күйіп қалған. Ол отпен күйген терең күйеді обычно, чем неге қарағанда, жаңағы суға күйгенде, сорпаға күйген қарағанда. Сондықтан ол ауырлау жүреді оның несі, процесі. Енді ол баланың жағдайы қалай, қанша күн ем алып шықты, қазіргі жағдайы қалай? Бізде жатыр әлі, тұрай-тұрай жаман емес. Бірақ бала қазір келесі этапта операцияға барады. Терең күйген жүктерін операцияға жасаймыз. Енді тазаланып жатыр жаралары. Уақыттың еншісіндегі нәрсе. Отпен күйу тереңірек болғандықтан әлі балаға бірнеше этапта операцияға жет болады ғой. Құдай қаласа. Бұл алдағының жұмысы. Түсінікті. Дәл қазіргі кезде балалар қандай жарақаттармен жатыр сіздерде отделениеде? Бізде балалар сумен күйген, отқа күйген, сүтпен күйгендер жатыр енді бәрі. Мынау сумен мынау деп отырған жоқ, келіп түсіп жатыр. Түскен балаларға бірінші көмекті көмектеседі. Біздің приемный покойға келеді, қабылдау бөліміне. Қабылдау бөліміне келген кезде бізге сразу айтады, біз көреміз, сразу отделение келіп операция жасап, ары қарай дәлелше емделіп не қылып жалғастыра береміз. Егер ауырлау жағдайы болса, система жағдайы ол жағында қарастырылған. Жалпы антибиотиктен басталамыз, ары қарай кете береді. Түсінікті. Енді емді түсіндірдіңіз, енді операция қандай жағдайда жасалады және қандай операция түрін жасайсыздар? Операция негізі терең күйгенде күйіктің үш дәрежесі, төрт дәрежесі бар ғой. Соның үшінші дәрежесінің А деген дәрежесі бар. Асына жасалмайды, басына жасалады. Бұл терең күйген, қатпашақтар терең күйген. Май қабатына дейін күйіп кеткен, сол жерде соны неғып операция жасаймыз. Ол операция деген аутодермопластика, ғылыми түрде айтқанда. Басқа жағынан тері алып, тері жабыстыру керек. Енді жыл басынан бері осындай операция жасадыңыздар ма балаларға? Жасалды, жасалды, ай сайын жасалды. Бүгінде екеуі жасалды, ертең де біреуі жасалады, сондай дайын болғандарды жасаймыз сразу. Ол балаларда қандай жағдай болған? Толығырақ айтып беріңізші жалпы. Реанимацияға да түсіп, ауыр халде түсіп, аман қалған балаларда болды ма? Солардың оқиғасы туралы айтып беріңізші, ата-аналарға, көрермендерге сабақ болсын. Енді ол жақсы балалар кеткен, біраз емделіп шығып кеткен. Өткенде біз асқатадан біз баланы алып келгенбіз. Ода неге күйіп қалған? Суға күйіп қалған. Бізде реанимацияда күйікке қарсы кровать бар, соны жатады. Арқалары, аяқтары кептіреді, содан шыққаннан кейін нормально шығып кетеді, эпителизация болып, ары қарай үйіне жібереміз. Соны кеп көрдік, бұл бір рет кеп кетті, жақсы жаман емес. Сондай жағдайлар жасау. Негізі қазір келген кезде балаларға қарау керек. Былтырға қарағанда биыл сәл сәл көбейіп жатыр. Сондықтан ата аналарға айтатын нәрсе балаға глаз да глаз болу керек. Ол бала деген әлі үш жасқа дейін толық дамымаған ғой. Себебі олар анау ыстықты суықты ажырата алмайды, барып ұстап қалады, тартып қалады. Ішіп қоятындай жағдай болып қалады мысалы. Сол кезде тоғып көрді үстіне. Несі? Шәйнек дейміз басқа жақтарда. Жаңағы далада болған жағдай жаңағы шаштар жасап отырған кезде ағасының арасында келіп қалған.
Согрезде вот сәләкін шашырген кезде вот жаңа, вот қолына тек біткен. Беттегі үйен, екі саны үйен мысалы, сол болады. Ол әпенсіға дайындалып жатыр кәзі. Ол дайындалып болып жатыр. Ол уақытың ештеген нәрсе. Ну, негізі былдырды айтылған әңгіме, жылда кеме селестер осыдыр. Жылда осында телевизорден айтамыз, айтуын айтудан шашып атқан жоқпыз. Ну, балалар, ата-аналар соны қадағаламайды. Мен айтайын деген сол, ата-аналар қадағаласа, ондай болмас еді деген ой ғой. Енді жалпы Түркістан облысы бойынша күйік шалған балалар көмектесетін жалғыз орталықсыздар, иә? Жиі санавиацияға шығасыздар ма? Былтырға қарағанда биыл азайыңқырады негізі. Ну, санавиация шығамыз. Себебі жалпы Түркістан облысының облыстық балалар ауруханасы сол райондардан келіп не алады. Біздің қалада не бар ғой? Ажок бөлімі бар ғой. Олар қалалықтарға қабылдайды. Біз райондардан келеді. Санавиациямен келеді, басқа да жағдаймен келеді. Ну, қолымыздан келгенше, шамамыз келгенше көмек көрсетіп жатырмыз. Енді бөлімшенің жұмысына тоқтала кетейікші. Қанша төсек орын бар, қандай жағдай жасалған, балалар қалай ем алады мұнда? Біздің күйік бөлімі 20 койкіге арналған. 20 койкіге. 20 койкіміз жедел түскен науқастарға арналған. 2 койкі реабилитациялы. Себебі жазылы беріліп кеткен екен, бізге көрсетеді, бірақ деген соң реабилитация жасаймыз. Тыртықтануы мәселесін қалғалы болу, қайттан тартып қалмас үшін. Кейін оған тартылып жағдай алатын болса, оны келесі жағдайда оны реконструктивный восстановительный операциялар жасаймыз. Олар да жасалып отыр арасында. Уақыттың ештеңе нәрсе оның бәрі. Енді айтыңызшы, осындай жағдай болмас үшін ата аналарға қандай кеңес бересіз? Ата аналарға айтарым, балаларға қарау керек. Дастарханның үстінде отырған кезде, шайға жақындаған кезде, мына жер ыстық, мына ыстық шайға ұйып боласың деп, или тамаққа жолама дегенде, сондай элементарныйларды айту керек қой. Кейінгі кезде осында көбейіп кетті, мысалы рамазан айы болды ма, кейінгі кезде мен соны байқап жүрмін. Бұрын айтатын телесериалдар көретін деп, қазір ондай көрмейді. Ну, бірақ астанадан жаңағы безала бердіңіз, қалай айтсам екен, халықтың дейді ғой, былайша айтқанда орысшада. Салғырттық. Иә, салғырттық. Ал енді күйік шалған балаларда мысалы жағдай біраз ауыр болған кезде психологиялық күйзеліс алып, психологиялық шок алатын кездер бола ма? Ондай кезде қалай жұмыс істейсіздер? Ол психология бізде больницада, поликлиникада психологымыз бар. Керек кезде соларды шақыртамыз сол кісіні. Келіп сол психолог балалармен сөйлесіп не қылған кезде сондай болады. Былтыр себебі үлкен бала жатқан бізде 30 жасар отпен. Сол кезде онда күйзеліс. Сол кезде жаңағы кісіні шығарып екен, жайлап-жайлап сөйлесіп ақырайды. Сәл-сәл өз өзіне келді. Ол жерде психологический нені көмектесу керек қой. Одан кейін кішкентай балалар енді денесі ауырады, терісі ауырады, оның бағанағы күйік шалған жерінің жазылуы қиындау болады, жылап жатады, беймазданып жатады. Сондай кезде балалармен жұмыс істеу қаншалықты қиын, сонда айтыңызшы. Перевязкаға барған кезде балалар жылап жатады көбіне, иә? Иә, балалар жылап жатады. Бірінші перевязкаға баратын кезде сәл ауырлау жағдай болатын болса, біз обезболивающий дейміз, ауырсыну басу дәрілерді саламыз. Одан кейін бір не болғаннан кейін істейміз. Бірден істеуге таба болмайды. Себебі балалар не қылса қорқып қалады. Басқа жағдай болып қалады. Сондықтан біз бірінші шем перевязка жасау үшін обезболивать етіп аламыз, одан кейін жасаймыз. Түсінікті. Сөз соңында не дер едіңіз енді көрермендерімізге тағы? Көрермендерге айтам, ата аналарға айтарым, балаларға сақ болыңыздар дедім. Себебі балаларының аты бала. Ол мына жерде отырған бала ана жаққа кетіп қалады. Мына жақтан отыр, мына жаққа кетіп қалады. Сондықтан балаға 100% қадағалау керек. Қымбатты көрермендер, бүгінге айтарымыз осы. Жалпы біздің дәрігеріміз айтқандай, баланы қараусыз қалдырмаңыздар. Жалпы ойы жетілмеген балалар, кішкентай балалар, ол қауіп қатердің қайдан келетінін білмейді. Сондықтан оны қорғайтын тікелей ата-аналары, балаларыңызды назарсыз қалдырмаңыздар деген тілекпен біз қонақпен қоштасамыз. Біздің бөлімше қызметінің негізгі бағыты пульмонологиялық және педиатриялық науқастарды қабылдау. Сонымен қатар біздің бөлімшеде пневмониямен ауыр жағдайдағы балдар емделеді. Сондай ақ муковисцидоз, бронхектаз ауруларымен емдеу жүргізіледі. Қазіргі таңда бізде пневмония ауруының өршу себебіне әкеліп жатқан, яғни бұл балалардағы екпе алмауын салдарынан болып жатқан жағдай. Яғни бұл балдарда пневмонияның үдеуі, балалар тыныс жиілігі жиілейді. Балалардың жөтелі күшейіп, жөтелген кезде тоқтап, демал алмай қалады. Сондай ақ бұлшықеттер демалған кезде қабырғаралық бұлшықеттердің кеуде клеткасындағы төменгі бөлігі ішке қарай кіріп демалуы, дене қызуының жоғарылауы, сонымен қатар есінің бұзылуы
байқалып отырады. Осы пневмонияның ауыр ағымда түсіп жатқан себептерін бірі екпе алмаған себептен болып отыр. Яғни бұл екпеге келетін болсақ, ерте жастағы балаларға біздің елімізде хип вакцинасы, пневмококт вакцинасы, сондай-ақ қызылшаға қарсы вакциналар жүргізіледі. Осы вакциналарды уақытылы алмаған, қабылдамаған балдарда бізде соның қабылдамаған салдарынан пневмонияның ауыр түрінде келіп түсіп жатыр бізде балдар. Яғни ерте жастағы хип вакцинасы, пневмококт вакцина деп атыр, сондай-ақ АКДС вакцинасы бар. Бізде ерте 2 ай, 3 ай, 4 айында алынатын вакцина. Осы вакциналарды алып үлгермей қалған, салдырмаған балдарда көкжөтел тәрізді жөтел пайда болып, балаларда ауыр пневмония өтіп жатыр. Бұл балалардағы ауыр пневмонияның түрі, яғни балдарда приступ тәрізді жөтел болады. Жаңағы демалған кезде бала тоқтап қалатын уақыты болады, демала алмай қалады. Мидағы, соның салдарынан мида қан айналымы бұзылып, миға қан құбылулар болуы мүмкін. Сол себепті қазіргі таңда екпе жұмыстарын уақытылы жүргізіліп тұрғанын қадағалау дұрыс. Шымкентте жүрегі ауыратын балаларға жаңа әдіспен ота жасалуда. Облыстық балалар ауруханасының кардиохирургтері Беларусия мемлекетінен келген ақ халаттылармен бірлесіп, жүрек ақауының күрделі түрімен ауыратын балаларға операция өткізіп жатыр. Дәрігерлер жаңа әдісті қолдана отырып, 6 балаға операцияны сәтті жасап шықты. Ауыр жағдайдағы балалар, осыған дейін көмек ала алмаған балалар, солар таңдалып алынған. Осы таңдалып алып, бүгінгі таңда 5 операция өткізілді. Қазір 6-шы операция өткізіліп жатыр. Күрделі операцияны ұзақ, жалпы 7 операция, 7-ші жасалатын болады. Бұл облысымыз бойынша 1,5 бала осындай көмектер, поражение порог сердца мен ақаулармен учетке тұрады бізде. Оның ішінде 200-ге жуығы оперативті вмешательство қажет етеді. 26 наурызда басталған шеберлік сабағы шетелдік мамандардың қатысуымен облыстық балалар ауруханасының базасында 30 наурызға дейін жалғасады. Оны өткізуге кардиохирург және анестезиолог, реаниматолог мамандары келген. Шеберлік сынып аясында жүрек ақауына шалдыққан балаларға күрделі оталар жасалып, операциядан кейінгі кезеңде анестезия бойынша жергілікті дәрігерлер тәжірибе жинақтап, жасандық қан айналымын және эхокардиография жүргізу бойынша кәсіби біліктіліктерін шыңдауда. Ата-ана менен балаға мүмкіндік сондай күрделі, сондай сложный операцияларды, оталарды өзіміздің больницаларда өткізіп, шетелге бармастан өзіміздің больницаларда сондай сложный операцияны өткізуге болады ата мен анаға. Екіншіден біздің өзіміздің жергілікті мамандарға ол үлкен мүмкіндік өздерінің тәжірибесін көтеруге. Шеберлік сабақтары мүмкіндік жобасы аясында жүзеге асуда. Айта кетсек, ауруханада 18 төсектік балалар кардиохирургиялық бөлімшесі жұмыс істейді. Өткен жылы жүрекке 131 рет ота жасалса, оның ішінде жасанды қан айналымы аппаратының көмегімен 105 жүрекке ашық операция жасалған. Сондай-ақ 2023 жылы 1 жасқа дейінгі 109 балаға 38 жаңа туған нәрестеге ота жасалған. Шымкентте биыл көкжөтелмен аурудың 9 жағдайы тіркелді. Оның 8-і 14 жасқа толмаған бала. Сондықтан көп балалы ана Ғалия Төлеубай кішкентай қызына аталған дертке қарсы вакцина алуға келіпті. Бұл 1,5 жасар балақайдың 4-ші екпесі. 30 жастағы келіншек барлық баласына қажетті антиденіні уақытылы алуға тырысатынын айтады. Соның арқасында балалары кез келген дертке тез төтеп беретін көрінеді. Мен 4 балам бар. Әрқайсында осы поликлиникаға келіп, осы прививкаларын, вакциналарын әр қашан салдырамыз. Себебі баланың денсаулығымен ойнауға болмайды. Прививка әр қашан вирустардан, инфекциялардан қорғайды. Сол үшін бәріне салуды әдетке айналдырдық. Көкжөтел көбіне балалар арасында тарайтын ауру, әсіресе 5 жасқа дейінгі бүлдіршіндер арасында жиі байқалып жатыр. Сондықтан ақ халаттылар өз уақытында екпе алып, аурудың алдын алу керектігін алға тартады. Ал жөтел жұғып, дер кезінде ем-дом шаралары жасалмаса, салдары ауру болатынын айтады. Қатты жөтел пайда болғаннан кейін асқынып кетуі мүмкін. Қандай асқынулар береді? Жағы пневмония, атиттер, қатты жөтеле бергеннен кейін көзінің жағы склеросынан қан құйылулар, бетінің қабағының ісінуі, мойын веналарының ісінуі, одан бөлек жағы
күшеніп жетеле бергендіктен баланың көтеншегі шығып кетуі мүмкін, кіндік рыжасы пайда болуы мүмкін, кез келген шуға, тамағын көрген кезде кез келген раздражительге бала жетелмен жауап береді. И және бұл жетел тоқтаусыз баланың демалуына қиындық береді. Ал эпидемиологтар үшінші мегаполисте соңғы 15 жылда көк жөтелдің тіркелмегенін айтады. Ал биыл бір-бір жарым жастағы балалар арасында жиі таралып жатыр. Оған себеп ұжымдық иммунитеттің төмендеуі дейді мамандар. Кейінгі жылдар вакцинадан бас тартқандар көбейіп кеткен. Салдарынан аурушаңдық белгілері белең алыпты. Қорған адамдар ішінде 80% егулерін өзінің жоспарлы ұлттық күнтізбеге сай егулерін алмаған. Көбінесе бұл балаларға тән инфекция, бірақ егуін алмаған ересектерде ауырып жатқан жағдайы бар. Бәрімізге белгілі, соңғы осы 30 жылдың ішінде біздің жас аналарымыз өз егулерін ұлттық күнтізбесіне сай алмастан, егілместен иммунитеттер ағзасында болмаған себебі. Енді анадан туылған бала барлық қорғаныш антиденелерді, иммунитетті анасының сүті арқылы. Яғни анасының өзі егілмей тұрған болса, баласы әрине оның иммунитет болмаған дейін ауруды жұқтырады. Сонымен қатар мамандар балаларды 3 жасқа дейін адам көп шоғырланатын аймаққа апармауға кеңес береді. Себебі көк жөтелмен ауыратын науқастарды емдеуге арналған арнайы дәрі-дәрмек жоқ. Онымен күресудің жолы нәрестенің 2 айлығынан бастап 3 және 4 айлығында екпе алу. Сонымен қатар 1,5-6 жасар бүлдіршіндерге ревакцинациялау жүргізіледі. Айта кетейік, ол вакцина құрамында 6 ауруға қарсы антидене бар. Қазақстандықтар насыбайды жиі тұтына бастады, тіпті жастар темекімен алкогольдің орнына қолдануда дейтке айналдырыпты. Сондықтан ел президентінің бастамасымен оны сатуға тыйым салынды. Қазір тәртіп сақшылары базарларға рейдке шығып, жедел профилактикалық шара өткізіп жатыр. Жоғарыда атап өткенімізде Қасым Жомарт Тоқаев жалпыұлттық құрылтайда насыбай ататын азаматтарды сынға алған еді. Сөзінше, аталған еліктіргіш затты тұтыну адамның мәдениетсіздігін көрсетеді. Сондықтан мемлекет басшысы оны айналымнан мүлдем алып тастауды ұсынды. Қазір 21-ші ғасыр жоғары технология мен жасанды интеллекті қарқынды дамыған заман. Ал біздің азаматтарымыз аузына насыбай салып, қақырып түкіріп жүреді. Бұл не деген масқарайды? Осы жағымсыз қылықты ата дәстүрі санайды. Шын мәнінде бұл барып тұрған мәдениетсіздік. Оны тоқтату қажет. Полиция халық денсаулық және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекске сай темекі өнімдерінің ішінде насыбайды елге келуге, өндіруге, сатуға және таратуға тыйым салынғанын айтады. Незаконная продажа некурительных табачных изделий. Шегілмейтін темек өнімдерін заңсыз сатқан үшін 25 айлық есептік көрсеткіш немесе 92 мың теңгеден астам мөлшерде айыппұл көзделген. Сауда ережелерін бұзу фактілері анықталған жағдайда кінәлі тұлғалар жауапқа тартылатын болады. Сонымен қатар вейптер мен шегілмейтін темек өнімдерін әкелу, өндіру, сату және тарату үшін қылмыстық жауапкершілік көзделген. Насыбай көбінесе антисанитарлық жағдайда жасалады. Оның құрамында әртүрлі ауруларды, оның ішінде қатерлі ісік ауруын тудыратын заттары бар. Сондықтан дәрігерлер одан аулақ болуға шақырады. Онкологический заболевание это полости рта. Ауыз қуысының, тілдің, көмейдің онкологиялық ауруларын тудырады. Сонымен қатар ұзақ тұтыну тістің, ауыз қуысының, өңештің ауруларын алып келеді. Насыбайдың құрамында жануарлардың нәжістері және паразиттік аурулардың қаупі бар. Олар өз кезегінде вирусты гепатит, асқазан жарасына алып келеді. Қазір насыбайда кейбір дүкендер жасырын сатса, енді бірі қорыққанан мүлдем сатылымнан алып тастаған. Ал оны тұтынып, қоғамдық орында көшеге түкіру әкімшілік жауапкершілікке алып келетін естен шығармаған жөн. Түркістан облысының облыстық клиникалық ауруханасы өңір халқына жоғары сапалы мамандар көмек беретін бірегей медициналық орталық. Нейрохирургия бөлімшесінде жүйке тамырларының орталық және шеткі жүйесі сыр берген азаматтарға, дегенерациялық дерттерге, омыртқа жарақаттарына жоғары дәрежелі дәрігерлер отаның барлық түрін жасайды. Ортопедиялық бөлімшесінде сүйек және буындарға заманауи технологиялар негізінде ота жасалады. Тізе және жамбас буындарына эндопротездерді, өзге де күрделі оталарды жоғары дәрежелі мамандар жасайды. Біздің басты құндылығымыз пациентке сапалы қызмет ету, жоғары жауапкершілікпен бірге жұмыс істеу.